Жолдың жайын қозғасақ, егіздің сыңарындай болып жүретін ауызсу тапшылығын айтпай кетуге болмайды. Жылда жырлағанымызбен жылдам шешілмей келе жатқан бәлкім таяу уақытта толық шешіле қоюы екі талай мәселе туралы хабар арнасының тілшілері осы аптада көп материал жасады. Аңқасы кепкен ауылдар туралы Мақпал Мадиярова сөз саптайды. Солтүстік Қазақстан облысындағы Пеньков ауылының тұрғындары суды қаладан тасы. Қызылжар ауданына қарайтын ауыл облыс орталығынан 10 шақырымдай ғана жерде орналасқан. Яғни қала іргесінде тұрса да, тұрғындар таза судан таршылық көріп отыр. Кімнің көлігі бар, тасып ішеді қаладан. А кімнің көлігі жоқ, міне мынандай құдықтан ішеді. Бұл су ішуге жарамсыз. Жай саяқ жууға ғана жарайды. Бірақ амал жоқ, ішесің. Бұл елді мекенде орталықтандырылған су жүйесі мүлде болмаған. Мәселені шешу үшін 2018 жылы Сақылов топтық су құбырын жаңғырту жұмыстарының екінші кезеңі басталған еді. Алайда қазір құрылыс тоқтап тұр. Жобаны Қазбайлық Астана серіктестігі жүзеге асыруы тиіс болатын. Алайда жұмыстарға немқұрайлы қараған бас мердігердің ісі сотқа жетті. В апреле должны эти судебные тяжбы закончиться. Сәуір айында сот процестері толығымен аяқталуы керек. Мен өзім жақында жобалау институтында болдым. Бүгінгі күні жобаға сараптама жасалып жатыр. Сметалық құжаттар мамыр айында дайын болады. Комитеттің мәліметінше осы жұмыстардан соң құрылыс басталады. Ал жергілікті биліктің айтуынша, бұл жоба 2023 жылы аяқталады. Сол кезде 9000-ға жуық халық тұратын 10-нан астам елді мекен таза сумен қамтылады. Қостанай облысының тұрғындары да дәл осындай проблеманың құрсауында отыр. Мысалы, Меңдіқара ауданына қарасты 36 елді мекеннің 4-ті ғана орталықтандырылған су жүйесіне қосылған. Қалғандары суды тасып ішет, немесе құдық суын тұтынады. Сонау кеңес дәуірінен бері тіршілік нәрі тапшылығын тартып келе жатқан елді мекендердің бірі Қасқат ауылы. Енді кім қолы жеткен ауданға барып алып келеді. Қол жетпегендер сол лаждайды, анадан көршіден алады. Бұл ауылға су құбырын тартуға мүмкіндік бар. Оның жобасы да әзір. Бірақ халық аз және үйлер шашыраңқы орналасқандықтан қымбатқа түседі деген сылтаумен кейінге шегеріп келеді. 2020 жылы су құбыры және тарату желісі құрылысының жобалық сметалық құжатын дайындадық. Облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасына тапсырыс жіберілді. Бірақ олар әлі күнге үнсіз. Ал Жаңаөзендегі 160 мың тұрғынға ауызсу кестемен беріледі. Су таңғы сағат 5-тен кешкі 11-ге дейінгі аралықта жіберіледі. Бұл қалада ауызсу тапшылығын болдырмау үшін жасалған амал дейді жауаптылар. Шығыс Қазақстан облысы Белоусовка кентінің тұрғындарына да су белгілі бір уақытта ғана беріледі. Тіршілік нәрін толтырып алуға үлгере алмай қалғандар үй жағалап су сұрап жүреді. Құбырдан тамшылаған судың сапасы да сын көтермейді. Коммуналдық қызмет мамандары мұны қондырғының дұрыс іске қосылмауынан деп отыр. Алайда жауапты мекеменің уәжі мен жергілікті тұрғындар келіспейді. Олар қыруар қаражатты шығындап, атқарылған жұмысты техникалық сараптамадан өткізу керек деп талап етеді. Вот, набираем 5-литровые баклажки, либо покупаем вот такой фильтр, потому что какая вода бежит с крана, ее невозможно пить. Себебі су осы қалпында ішуге қауіпті. Кентке тартылған су құбырының қазіргі жағдайы шынында аянышты. Салақ жүргізген жұмыстың салдарынан су жинайтын құдықтардан су асып сыртқа төгіліп жатыр. Тұрғындар амалсыздан бөгеттер тұрғызған. Осылайша іш жерге таппай отырған су текке рәсуә болуда. Вынуждены вешать вот такие объявления на санузлы, потому что воды нет. Мы сейчас стирать ничего не можем. Қалалық аудандық әкімдіктің құзырында өңірді сумен қамтуға арналған 36 миллиард бюджеті мен 62 жоба бар. Олардың жүйелі жүзеге асуын жергілікті шенділер бақылайды. Сөйте тұрып, Белоусовка кентінің басшылығы миллиардтар жұмсалған ауызсу құбырының қашан аяқталарын ашып айта алмайды. Құбырды жайғастыру жұмыстары осы жылдың аяғына қарай бітуі тиіс. Сол кезде ауызсу мәселесі толық шешімін табады, бірақ анық мерзімін айта алмаймын. Дәл осындай ауылдар Қазақстан бойынша өте көп. Өңірлерді ауызсумен қамтуға мемлекет тырысты. Жүзеге асу мерзімі екі кезеңнен тұратын Ақбұлақ атты бағдарлама қабылдады, миллиардтап қаржы бөлді. Бірақ проблема шешілген жоқ. Мақпал Мадиярова аймақ тілшілерінің көмегімен жеті күн.